Birinci, маңызды жоспарлар. Қол жеткізуді көздеген мақсат жоспарларыңыз жайлы ешкімге тіс шармаңыз. Әбден жүзеге асырғанша құпия ұстағаныңыз абзал. Көлемді мақсат жоспарлардың әлсіз толық ойластырылмаған тұстары болуы қашанда заңды. Егер ойға алған жоспарыңыз туралы әлдекімге айтсаңыз, ол кемшіл тұстарын тізбелеуі мүмкін. Нәтижесінде көңіліңіз қайтып, жігеріңіз құм болады. Ол мақсатыңызға жетуге кедергі жасайды. Екінші, қайырлы іс әрекет. Қайырымды жомарт, қайырлы істер де құпия болып өзіңізбен жаратушы арасында ғана қалғаны ләзім. Мондай істер атақ абырой, жақсы атқа иелену үшін жасалмайды. Егер өзіңізді мақтар болсаңыз, бойыңызда тәкаппарлық оты маздай түседі. Ал бәрі бірде игі әрекеттеріңіз жайында өзгелердің хабардар болғанын қаласаңыз, мұндай әрекетке итермелеген не нәрсе екенін сана сарабынан өткізгеніңіз жөн. Бәлкім мәселе жанашырлық пен мейірімділікте емес, қошемет сөздерін естуді қалауыңызда болар. Үшінші, жеке өмір. Ешқашан жеке өміріңізді бүкешігесіне дейін сөз етпеңіз. Ұстанған емдәміңіз, таңмен таласып ерте тұруды қалай үйренгеніңіз жайлы айтып, мақтанудың қажеті жоқ. Нәпсіңізді ауыздықтап, иманыңызды арттырып, рухани тыныштық тапқаныңыз жөнінде де сөз етпеңіз. Егер мұндай жеке дүниелермен бөліссеңіз, руханиятыңыз, рухани кемелдігіңіз мән мағынасын жояды. Рухани тепе-теңдік мақтанға емес, үйлесімділікке мұқтаж. Бесінші, батылдық. Өжеттілік ерлік танытқан сәттеріңіз жөнінде де тіс жармағаныңыз абзал. Барлығымызда өмірде түрлі жағдай, түрлі сынаққа тап болып жатамыз. Жетістіктеріміздің барлығы өз кезегінде жемісін, марапатын алады. Алайда оның қашан, қайда боларын шешетін сіз емес. Сондықтан өзгелер алдында жасаған ерлігіңізбен мақтану жөнсіз. Бесінші, дүниенің беймәлім тұстары өмір мен өлім жайлы өз пайымыңызбен бөліспегеніңіз ләзім. Ол ақиқат емес, тек сіздің жеке пікіріңіз ғана. Сондықтан дүниенің көрінетін көрінбейтін тұстары жөнінде сөз етіп, білгішсіну артықтық. Мұндай әрекетіңіз арқылы өзгелерге мен тәкаппар көрінесіз. Алтыншы, отбасындағы даудамай. Отбасында болып жатқан қиындықтар жайлы мүлдем сөз етпеуге тырысыңыз. Ол отбасыңызды мығым етеді. Қиындықтың барлығын жанұяңызда ғана талқылануы тиіс және табалдырықтан әрі шықпағаны жөн. Айналаңыздағыларға шағымданып, налған сайын қиындықты еңсеру де қиындай түспек. Жетінші, өзгелердің жағымсыз мінез құлқы әрекеті. Өзгелердің қателігін мінеп сынаудан бойыңызды да, ойыңызды да аулақ ұстаңыз. Өсек аяң арқылы ең алдымен өзгенің емес, өзіңіздің беделіңізге нұқсан, атыңызға кір келтіресіз. Күні бойы көрген жамандықтарын айналасындағыларға жайып салатын адам таза үйде лас бәтеңкемен жүрген адамнан ақылдырақ емес.